Бил ауған жерінен кеңес әскерінің шығарылғанына 25 жыл. Қастерлі жылдарды еске алу шарасы бүгін Елордада ішкі істер комитетінде өтті. 10 жылға созылған ауған соғысына 22 мыңнан астам отандасымыз қатысқан. Бұл отты қан майданда 945 сарбазымыз бен офицерімізден айырылдық. Салтанатты шара барысында барша ауған соғысының ардагерлеріне арнап соңғы жауынгер атты театрландырылған қойылым көрсетілді. Сондай-ақ ардагерлерге естелік медальдар табыс етілді. Бүгінде бұл жандардың қатары жыл санап сиреп келеді. Сондықтан оларға құрмет көрсету жас ұрпақтың міндеті. Біздің елбасымыз айтады, қазір біз жастардың арасында осы мынау күллі Қазақстан халқының арасында жаңа Қазақстан патриотизмді тәрбиелеу керек. Не үшін? Бізде қазір Қазақстан 2050 бағдарламамыз бар. Оны орындау үшін, біз мәселе Қазақстан патриотизмді тәрбиелеу керек, көтеру керек. Біздің қазір ардагерлеріміз осы жастардың арасында үлкен жұмыс өткізеді, тәрбие жұмыс өткізеді.